Ассалому алейкум, құрметті көрермендер, арнамызға қош келдіңіздер. Көптеген елдерде қыз балалардың ерлермен тең дәрежеде әскери қызметті атқарып жүргенін көріп те, біліп те жүрміз. Дегенмен әскери болса да қыздарға бөлек, ұлдарға бөлек жағдай жасалу керек емес пе? Ал Норвегия елі барлық жағдайды тең қылып тастағаны соншалықты, тіптен әскери қызметтегі қыздар мен ұлдар бірге жатып, бірге моншаға түсе береді екен. Бұл енді сіздерге қызық деп ойлаймыз, толық айтып көрейік. Мысалы, біздің елде әскери борышын өтеу үшін ер балаларды міндеттейді, шақырады. Ал Норвегия елінде қыз балалары да әскери борышын өтеуге міндеттейді екен. Бұл ерлер мен әйелдердің тең құқылы деген заңына сүйеніп жасалған міндеттемелері. Норвегия елі әйелдердің ең алғашқы әскери борышын өтеуге міндеттеген жалғыз ел. Бұдан бөлек Норвегия ең бірінші елдің қорғаныс саласын өте жоғары көңіл бөлетін мемлекет. Осы әскери саласын дамытқаннан кейін елдің экономикасы да жақсарып жетістікке жеткен. Жалпы Норвегия әлем бойынша дамыған 30 елдің қатарындағы үздік десек те қателеспейміз. Жалпы Норвегиялы әр жауынгеріне бір күнде $445 қаржы бөледі. Бұл әлем бойынша екінші орынды құрайды. Бірінші орында ақыш, бұл ел $850 бөледі. Норвегия елі әскери қызметте жүрген жауынгер қыздарға ерлерге жүктелетін ауыр тапсырмаларды бере береді екен. Ешқандай тапсырмада негізі 2020 жылға дейін әйелдер мен ерлердің әскери жатақханалары бөлек болған. Қазір оларды заңды түрде біріктіріп тастапты. Әрине, заң шығып әйелдер еркектермен бірге жататынын білгенде, ер адамдар біраз шағымданып шу шығарған. Кейін уақыт өте келе ет үйреніп, олар да бір-біріне мән бермейтін болған. Бұл ел ер мен әйелдің тең құқылы екенін құр сөзбен емес, іспен көрсетіп отырмыз деп өздерінше дәлелдейді мыс. Нақты жауынгерлік міндет болсын, ерлік пен батырлық болсын, әйел адамдар шектелмейді екен, арнайы шен беріліп, марапатталып отырады. Барлығы бірдей жауынгер деп ортақ міндет беріледі. Қыздар да төбелесі, батысып, шайқасып, ерлер сияқты жүре береді екен. Енді ең сорақысы сол, тек бірге жататындары ерсі болып көрінгенімен, әскерде жыныстық бөліну жоқ дейді Норвегия билігі. Әскери қызметтегі кісілерге махаббатқа шектеу қойылған. Қызметте жүргенде махаббаттық қарым-қатынас жасауға қатаң тыйым салынады. Дегенмен қыздарды қастарына шешіндіріп жатқызып қойып, махаббатқа шектеу қойғандары бүлтілі ақылға қонбайтын секілді. Жігіттің атты жігіт емес пе? Сезімге беріліп бірдеме бүлтіріп жүрмесі игі. Дегенмен әлем бойынша Норвегия елі әскери қызметтегі қыздар мен жігіттерді бірге жатқызып қойған алғашқы мемлекет. Олардың айтуы бойынша тәртіппен қатаң бағынатын әскерилердің арасында тәртіп бұзушылық жоқ. Жыныстық бөліну факторлары тіркелмеген. Махаббаттық қарым-қатынас орын алмаған. Жігіттері ұстамды, қыздары тәрбиелі екен мыс. Ал мүмкін олар ауру шығар. Бетін аулақ қылсын, ғайбат айтпайық. Ал біздің елдің алла қалап табиғи дұрыс жаратылған жігіттердің қастарына қыздарды шешіндіріп жатқызып қойса, не болатынын айтудың өзі қиын емес пе? Дегенмен біздің ұлттың түсінігі бойынша қыз балалардың негізгі міндеті отан қорғау, жауынгер болу емес, ана болып бала тәрбиелеу емес пе? Әрине, қыздарымыздың білімді болғанын, қыз балаға сәйкес қызмет атқарғанына қарсы емеспіз. Ал бірақ ерлердің істейтінін істеп, әскерде топ еркектің ортасына шешініп жатуына түбегейлі қарсымыз. Алла Тағала еркекті өз міндетімен, әйелді өз парызымен бөлек жаратқан. Әр жаратылыс өзіне жарасымды істі істегені дұрыс емес пе? Енді бұл менің ойым. Сіздер не ойлайсыздар, құрметті көрермендер? Пікірлеріңізді жаза отырыңыздар. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы. Сау, саламатта болыңыздар.